павлодар ауданы қаратоғай ауылының маңындағы қараусыз жайылып жүрген 30-ға жуық жылқы айып тұрағына қамалды жылқылардың иесі 40 жастағы ауыл тұрғыны аталған бұзушылық үшін қазақстан республикасы әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 408 жүз бабы бойынша әкімшілік жауапкершілікке тартылып үш айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынды айта кетердегі жыл басынан бері облыста жүзге жуық иесіз жайылып жүрген мал басы айып тұрағына қамалған облыс аумағында барлығы 146 айып тұрағы жұмыс дейді. осы ретте полицейлер жазатайым оқиғаларды болдырмау үшін мал жайу ережесін қатаң сақтау керек екендігін ескертеді